Түркістанда Қазақстан Республикасының парламент сенатының экономикалық саясат, инновациялық даму және кәсіпкерлік комитетінің көшпелі отырысы өтті. Онда елдің аумақтық кеңестік дамуының болжамды схемасын әзірлеу мен іске асыру жайы сөз болды. Сонда өңірдегі индустрияландыру және жаңа технологияларды енгізу аясында ядролық өнеркәсіп саласындағы заманауи технологияларды дамыту мәселелері талқыға түсті. Жиында Қазақстан Республикасы парламент сенатының экономикалық саясат, инновациялық даму және кәсіпкерлік комитетінің төрағасы Серік Жақсыбеков түрлі сала өкілдерінің ұсыныс пікірлерін тыңдады. Облыс басшысы Өмірзақ Шөкеев өңірдегі кәсіпкерлік саласында атқарылып жатқан жұмыстармен таныстырды. Бизнес айтатын болса, бізде 2 миллионға жуық халық тұрады, өздеріңіз білесіздер. Оның ішінде міне 140 мың 800 субъекті шағын және орта кәсіпте жұмыс істейді. Ол жерде 207 мың адам жұмыс істейді. Істегі өсім былтырмен қарағанда 111.4% болды. Біз бизнес өкілдерімен атамекен аясында өте жиі кездестіреміз. Керекті ұсыныстардың бәрін тез арада қарап шешім табуға тырысамыз. Мынау қарапайым заттар экономикасы елбасымыздың өз бастамасымен бағдарлама облыста тиісті деңгейде іске асып жатыр. Қазір бұл бағытта біз 220 жоба жинадық. Жалпы республикада бұл қарапайым экономика, заттар экономикасында біз көш басында келе жатырмыз. Жиын барысында облыстық мәслихат депутаттары мен кәсіпкерлер экспортты ұлғайту, бизнесті дамытуға берілетін көмек және жайылымдық жер жайы талқыға түсті. Мемлекеттен берілетін субсидия, жеңілдетілген несие беру, мақта шаруашылығы, тарифтерді төмендету сынды өзекті мәселелер айтылды. Бұдан бөлек өңір басшысы Өмірзақ Естайұлы Түркістан қаласында алдағы уақытта банк филиалдарының саны артатынын жеткізді. Біздің үлкен мәселеміз мынау Түркістанда әлі республикалық деңгейде істейтін банктердің филиалдары жөнді жұмыс істемейді. Сондықтан біз арнайы келісіп Шымкентте олардың жаңа филиалдарына бір бөлік ашып, сондай группа ашып, сол жерде бүкіл жобаларымызды ұйымдасқан түрде сол жерде барып қорғаймыз. Осы жақында біз халықтық банкпен келістік. Халықтық банк осы жерде жұмысын жандандыратын болды. Филиалын соғатын болды, мынау административ әкімшілік орталықтан жер бердік, қазір тез арада кірісіп жатыр олар. Бізге банктердің филиалдары керек енді Түркістан қаласында. Мәжілісті қорытындылаған сенатор қысқа уақытта Түркістанның түрленіп, сәулетті шаһарға айналып келе жатқанын айтты. Сонымен қатар Арыс қаласында 3 айда жүргізілген жүйелі де жемісті жұмыстардың нәтижесіне жоғары бағасын берді. Түркістан қаласынан Мадина Әсенбек, Рулан Рүстемов, Дидар Әубәкірұлы, жаңалықтар.